Кеше кешкісін Павлодарда 5 қабатты тұрғын үйдің жертөлесінен өрт шығып, салдарынан 6 адамды күйік шалды, оның 4-еуі бала. Қала орталығында тұтанған тілсіз жауызды ауыздықтап, зардап шеккендерге көмек көрсету үшін өрт сөндірушілермен жедел жәрдем қызметі уақытылы келіп жетті. Үйдегі 40 тұрғын қауіпсіз жерге жеткізілді. 20 градус аязға қарамастан кейбір тұрғындар жеңіл желпі киіммен далаға жүгіріп шықты. Көп қабатты үйдің кіреберісі мен ауласында көліктің көп болуы құтқарушылардың жұмысына кедергі болды. Бір баланы олар балконнан автосат арқылы түсірді. Өрт шамамен 3 сағаттың ішінде сөндірілді. Қазір мамандар оның шығу себебін анықтап жатыр. Пострадавших пока 6 человек. 6 адам зардап шекті, оның ішінде 4-еуі бала. Ересектерді орта дәрежеде күйік шалған. 4 бала облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Олардың да жағдайын орта және жеңіл дәрежеде деп отырмыз.